Баршаңа қайырлы күн, ауыз бекіткендер болса оразаларың қабыл болсын. Ал енді біз торговляға кірісетін боламыз. Торговляны кәдімгідей сағынып қалыппын, кірмегелі біраз болып қалды, примерно бір аптадай. Ал енді кірісейік торговляға. Мен жоқ кезде біраз нәрсе өзгерді. Командаға жаңа обучениелер салдым, жаңа білімдермен бөлістім, кішігірім практикада істедік. И жалпы шүкір Аллаға жаңарып жатырық қой, в принципе ше. Так что вы тоже не отставайте, ребят. Үйреніңдер, білім алыңдар, короче, командаға қосылыңдар тегін мүмкіндік бар кезде. Ал енді біз торговляға кірісетін боламыз. Бүгін енді рынокта кішігірім енді аз торговля істеймін. Бір 200 сделка плюс жасап, видеоны аяқтай саламын, хорошо, ребят? Потому что көп рынокта отырғым келіп жатқан жоқ, просто вот устал реально еще. Бүгіндікке сол командаға обучение не істедім, түсірдім, короче. Одан бөлек тағы да практика істеуім керек мен. Новый стратегиям ше, шаблондарды деген секілді. Вот. Так что осы 5 минутқа кіресіңдер. Жоқ, 5 минутқа мен кірдім өз рабочий таймфрейміме. Любой таймфреймде нені ашамын, валютный параны, короче. Біздің случайымызда это KGPY, допустим, аштық. Енді қазір команда, давайте оттардан жер қойыңдар. PD зонаны белгілейтін боламыз. Қазір біз примерно сол неде тұрмыз? Скидкада тұрмыз. Жоғарғыда бізде қашқан негізі бізде премиум. Давайте 3 минутқа кірейік. Не болып жатқан? 3 минутта біз закреп бар, келесі сцена отыр. Цельді орындады. Баға бізде көріп тұрғандарыңдай тик-тик. Міне. Цельді орындап қойды. И кішігірім қазір коррекция болу керек төмен қарай да. Вот. Какой-то бір зонаға шейін да. Вот. Жоғары қашатын маған бір не керек, короче. Мына жақта бізде брекер бар. Возможно, осыдан сделка ашсақ болады, короче. Но цена нам не дает вообще. Успешно инвестировали диапазон, да, вот. Мына зона бізде открытая зона, которая у нас есть. Вот. Осы зонадан сделка ашқан негізі бізге дұрыс, в принципе. Инверсионный имбаланс, но все же. Давайте басқа валютный параға ауысайық. Просто өзім андай қинап ше, басымды ауыртқым келіп тұрған жоқ бір. Звезда болып кеттім ғой мен. Давайте ауыстырайық басқасын. Просто сразу четкий метка алатын ситуация керек қой бізге ше, короче. Қараңдар міне. Аласыңдар. Қазір біз премияда тұрмыз, премия зонасында. Төменде сделкалар бізде на приоритете, қараңдар. Қазір бізде көреміз не болып жатқанын. Бізде массивом ордер блок бар мына жақта, көріп сол реакция алып жатыр уже бізде. Маған какой-то не керек, закреп керек. Давайте бір минуттан іздеп көрейік, короче. Мына жақтан теломен закреп болса, мен уже сделкамды төмендеп ашсам болады дальше. Келесі неге дейін деп ше. Уже уверен боламын да, короче. Бұл как будто бұл ЛТФ неде, бір 5 секунд таймфреймде слом болған сияқты ғой, короче. Теломен закреп болса, все, төмендеп сделкамды ашып жіберетін боламын. Мына целіміз мына жақта біздің осы. Егер де қазір осыны түсіп, жоғарыға кетіп қалатын болса, онда мен неудачникпін, короче, ше. По жизни, да, вот. Давайте 5 секундқа кірейік, что там у нас есть. Ну, сразу замечаем, что тут ликвидность, которая сейчас именно цена агрессивно снимает. Наверное, еще бізде бағаны жоғары қарай жіберетін PPR бар. Өздерің көріп тұрғандай, сол жерден жоғары қарай бізде кету керек негізі. В принципе, да? О, міне келіп тұр ғой, уже болды ғой, міне кетіп бара жатыр. Не керек, жаным ау, басқа айтшы. Күнім сол. Не керек, ештеңе керек емес басқа саған торговляда. Реакция алады PPR зонадан. Ей, төмен, төмен. Айналайын қарағым, төмен. Қоя сал айналайын. Көрдіңдер ғой, как мен книга сияқты. Читаю просто, цену читаю. Никто из КЗ так не умеет, ребят. Просто вот. Өлесің ба? Өле сал, короче. Мен ішім кетпейді, короче. Ішің келсе тяжело, короче. Это білім, это опыт, короче. Вот. Никто так не умеет, ребят. Все. Ауыр айтсам, шындық ауыр болады все же, мойындау керек. PD зона, бізде қазір премиумда тұрмыз. Мына жақта бізде имбаланс бар. Осы премиумдағы имбалансты бізде қазір толтырып жатыр. Желательно приоритет төмен бізде. Так, кішкене қазір подтверждение іздейтін боламын төменге деген. Да, хотя бы мына жақта закреппен жабылатын болса, денемен, свиппен жабылатын болса, хотя бы соның өзі маған жеткілікті, короче. 25 секунд күте салайық енді. Төзімді болу керек та, салара төзімді ше. Төзім деген нәрсе ол сабырлық. Ең керек нәрсе ғой жалпы. Вот. Асығып қайда барасың? Алатыныңды аласың. Закреп бар ма? Қазір көреміз. Все бар. Төменде ашып жібере салайын. Закреп бар, келесі мына жақтағы меню, но все же бірақ бізде не бар? Астыңғы жақта бізде противоречащий BPR зона бар, который осы жерде бізде баға реакция алуы мүмкін. Вероятность есть, конечно. Я не могу это отрицать, конечно. Вот. PD зона. Өздерің көріп тұрғандай, қазір біз қақта тұрмыз? Әрине, балдар. Біз қазір премияда тұрмыз. Дисконт мына жақта өздерің көріп тұрғандай, осы ликвидность бізде әдейі қалдырып кетті баға. Вот. Фк. И фк. Деген әңгіме ғой, короче. Балалар, балалар. Болды, қоясай. Торговляны тастаса інім, болмайды мынау. Мынадан кейін енді ешқандай не керек емес сендерге ше. Ай, баламсың деген, а. Так, сайтты обновить етіп жібере салайық. 7 рет обновить етіп жіберейін, чтобы енді полный обновление болу үшін да. 2. Статистика шығу үшін сразу вывод істеп жібере саламын, чтобы понятно болу үшін да. Просто ақшаны сағынып қалыппын ше. Бүгін сәресі дегенде үйге әдейі алып келеді. Ақша керек действительно ше. Из-за этого негізі. Так надо, ребят. Неге именно 7 рет, это никакое суеверие, просто әшейін мынау стата загрузится етілсін деп жатқаным ғой, статистика ше, короче. Торговый профиль кіресің, қара. Какие большие и громкие цифры. 100 000 доллар тауып тастаған ба уже? Какой же я крутой. Торговая прибыль за сегодня 5000 долларов, короче. 5000 долларов, да. Вот, 70 000 мен бастадым, короче, 75 000 теңге. 75 000 доллар, короче. 5 000 доллар мен прибылім, короче. Вывод средств. Примерно 2,5 доллар шығара салайын, ұят болмасын. Да? Ой-ой-ой, ауыр. Мәке қатты кетіп баратсың, мәке дейсің, короче. Болды, жігіттер, қыздар. Торговлямыз аяқталды. Всего лишь 7 минут істедік, но все же это нормально, короче. Командаға міндетті түрде қосылуды ұмытпайық, жігіттер, қыздар. Сендерге өте пайдасы тиетін маңызды сабақтарды салып тастадым. Почти тегін. Басқа ештеңе керек емес. Просто төменде не тұр, описаниеда мен жекем тұр, или сол канал тұр, саяқ тастаңдар, или маған жекеме жазыңдар, короче. И бүгін уже қосылып кетіңдер. И обучение ертерек бастап, көріп, қарап шыға берсеңдер болады. Барлық өздерінің қолдарында тұр, жігіттер, қыздар. Баршаларыңа рахмет саудаға. Сауданың видеосын көріп, білім алғандарың үшін, көңіл бөлгендерің үшін сендермен бірге болған Fast Money Forex. Әлі де хабардамыз, жүздесеміз. Баршаларыңа рахмет, сау болыңдар.